Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Санчо. Яғни көріп тұрғандарыңыздай, мен көп уақыт бойы бұл играша ойнамай кеттім, қол тимей сондай болып кетті. Енді біз осы мынандай серверде, короче, біз ойнайтын боламыз, работник боламыз, жасайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Видео бастала сап, мен, короче, осы Е39 бар менде, и осы Е39-ды мен, короче, түсін ауыстыратын боламын. И менде ойланып бар, мынандай көк цветке қойдым, и болды. И так, бұл мен дискасын ақ цветке қоятын боламын әлде жоқ, осы машинаның түсіне жарасатын болмаса, ақ цветке қоятын боламын. Болмай бара жатса, болды, осы ақ цветке қоя саламын. И мен тек бұған цветін өзгертемін фарасының. Так, болды, 36 000 рубль кетті бізде минус. Ал ендеше біз, болды, шығатын боламыз. Міне, біздің Е39. И менде екінші машина бар, қазір оны көрсетемін. И, короче, міне, машина шығаратын жерге келдім мен. И ол машинаның аты бізде Е34. И менде, көріп тұрғандарыңыздай, екі машина бар: біреуі Е39, біреуі Е34. Бірақ бізде Е34 фулл, бізде спорт плюс, дрифт, комфорт, гидровалка, пневмо, штраф, бәрі бар. Міне, спорт плюс, гидровалка, и так қайтадан бәрібір, міне, штраф бар. Міне, сенбесеңдер, өйстіп көрсетейін. Бұл енді соска машинам, ең күшті машинам осы. Бұл машинаның багажнигін қарасаңдаршы, достар, бұл машинаның багажнигінде зор нөмірлер бар: 555, код 01, 666, 555, 666, 111, 888, 888, 111, 333, 111, 1 1. И осындай аксессуарлар бар. И мен өйстіп жинаймын. Бұл машинаны түсін өзгертемін. Көргендеріңіздей, міне, келдім уже. Так, бұл Е34-ке мен қандай түс қойсам болады? Мен вообще ойлана келе осындай сұрлау бір цветке қойып, и міне, 16 000 рубль баса саламыз ойланбастай. И болды бізде. Так, дискасы да әдемі жарасып тұр, зор болды мынау машина. Міне, көргендеріңіздей, короче, мен машинаның түсін өзгерттім. Ал ендеше қазір мен заводқа баратын боламын, и маған аптека керек болады, міне, бронежилет керек болады, бронежилет деп ой, ремонтный набор керек болады. Осыларды алып алдым мен. И болсын, так, маған, так, маска тағып алу керек қой андай, короче, жаулар мені көрген кезде көре алмайтын қылып. Жоқ, қойшы, бірінші аптека жеп келейінші, шығып кішкене кетіп қалыпты. И болды, мен, короче, бара беремін. Міне, короче, біз, ал енді мен патрон алып алдым 57. И мен там склад деп бронежилет алып алатын боламын. Именно мен алдым. Қазір енді бардық. Міне, осы жерде біз былайынан ұзағынан тұратын боламыз, и бізге Нивада біреу келетін болады, біз сонымен атысып кетеміз ары қарай, тырс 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 еткізіп. Бірақ ол артқа қарай қашып кеткеннен кейін біз мән бермей, өйстіп мына жаққа келіп тұрып аламыз. До конца лидер сражения біз болып тұрық, әлі бірінші орында біз болып тұрық. Общий өйстіп біз тұра беретін боламыз. Анау че то жайлап келіп отыр ғой. А так, атып бастау керек қой. Анау қашып жатыр енді, келсе, до конца атса, екеуі талдың артына тұрып алып зор атып жатқан. Эмилянскиймен кішкентай өзі әдемі тұрады да ше, маған ата алмайды. Охо, картада адам тола дейді ғой мына жақта. Че то тек уже бір ақ минут қалды бізде. И мен осы өйстіп БМВ осылай қойып аламын ау. О, бізге мына жерге адам келді. Сол адаммен енді бірге бір атысып жеп тастайтын шығар, может. Так, кел. Ой, қазір ойланып кеттім ғой мен ше, бұл играша көп ойнамағаннан кейін ба. Так, бір оғым тимей жатыр ғой. Анау маған уже екі оқ тигізіп тастады. Бір оғым тимеді ау деймін ше, по идее. О, біреу тиді. Ой, бірақ ұтылып қалдым мен. Короче, ГИБДД-дан право алуға болады дейді, бірақ мен осыған келдім. Енді праваны ГИБДД-дан алу болса, ойбай, мына жақта бірақ қымбаттау екен, не, 14 000. Бірақ арзан, бірақ қымбаттау. Қалай болып кетті өзі? Нормальный бағада тұрады екен. Мен, короче, осы досыммен бірге инкассатор істеуге келдім мен мына жақта. Так, инкассатор, так, қалай істейміз? Мен енді бірақ ұзақ уақыт, бір 3-4 айлар ма, ойнамай кеткен екен ба, мен мына инкассаторды білмеймін. Бірақ ойнадым ғой, базар жоқ. Бірақ мен ол кезде 10-шы уровеньге жетпей, сөйтіп жүрген тұғым. Ал енді мен қазір 19-шы уровеньмін. И мен сол инкассаторды бұрында істеген екен, қазір істеуді ұмытып қалдым. Ал енді қазір бірге істейтін боламыз. Так, по идее, мен қателеспесем, бұның заказ алатын жері, заказ ба, машина ма алатын жері, по идее, бұның артында болу керек деп ойлаймын. Так, по идее, осы жақтарда ше. А, міне, анау тұр екен ғой. Так, и осыған келеміз, и машинаны алатын боламыз. И міне, уже машинаны алдық. Анау руль болды. И так, дылыс деп жазатын боламыз, командасы сондай екен. Ей, мынау неғып болып тұр? А, бізге, так, қай жерге бар деп тұр? Бұл не үшін мынау мынандай болып шығып жатыр? Так, қайтадан жазып көрейікші, қате жазған шығармын. Жоқ, сол. Не болып тұр? Қуып тұр ау че то ше, инкассатор қуып тұр ау. Так, мынау неғып жасалмайды? А, так, біз артына барып көрейікші. И так, осы артына келдік. А, міне, алынды. Так, бізге бірінші ранг 2080 метр. Давай, ал енді біз бірінші рангқа заказын істейміз. Міне, короче, мен келдік біз заказға. И осы неден шығыпты, боулингтен. И біз кіретін боламыз. Так, далее басамыз. И так, біз мына жақтан шығарып, біз ар жаққа қарай ұшып баратын боламыз. Тік, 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 тік іздеп, тез тез баратын боламыз. Так, достар, бізде ше, мына жаққа келсек, осылайынан саламыз ба, әлде менде баг болып тұр ше? Менде, по идее, так, мына жерде шығу керек еді біреуі. И так, міне, қайтадан кіремін. И ең соңғысын басайыншы. Міне, так, келсем, істемей тұр мынау. Е, осы бұл обновить еткен сайын багтар толып кетеді ше. Уже надоело уже ше. Е, бір әдемі не істейтін болсаң, естіседі ғой енді, адам қорқытады ғой. Осымен видео біткен болатын. Мен осы видеода, бірінші серияда мен әшейін просто не істейтін боламын, әшейін аккаунтымды көрсеттім, көрдіңіздер өздеріңіз. Пахать етейін десем, просто менде баг болып қалды, мен содан ойыннан шығып кеттім, болды. И мен осы бірінші серияда аккаунтымды көрсеттім. Ал енді видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік.